Павлодар облысының Екібастұз қаласында құрылыс аяқталмай жатып, құрдымға кеткен оқу орталығын қалпына келтіруге қосымша 2,8 миллиард теңге қаржы қажет. Еліміздің отын энергетика және мұнай-газ саласына кадрлар дайындау мақсатында жоспарланған нысан 2010 жылы пайдалануға берілу керек еді. Бюджеттің 4,5 миллиард теңгесін жұтқан сақалды құрылыстың тағдырына жергілікті билік алаңдап отыр. Екібастұз қаласының тұрғындары батпақтың үстіне құрылыс жүргізуге әубастан қарсы болған. Нұр Отан партиясы бақылау бөлімінің мүшесі Игорь Тимошенко бас жобада дренаждық жүйеде суағарлардың қарастырылмаған талай мәрте ескертіпті. Бұл білім және ғылым министрлігінің тапсырысы. Сондықтан жергілікті биліктің құрылысқа жерді бөліп бергеннен басқаға дәрмені болмады. Бұл жоба республикадан қаржыландырылды. Аяқталмаған құрылыс қолдан қол өтті. Қазір мұнда күзетшілерден басқа ешкім жоқ. Тек қаңқасы ғана қаланған ғимараттардың жертөлесін мұз басқан. Есік терезелерінен ызғар соғып тұр. Осылайша 6 жылдан бері тұрған нысандардың қабырғаларының құлап кету қаупі басым. Бүгінде оқу ордасының құрылысына қатысқан мердігер фирмаларды табу оңай болмай тұр. Соған қарамастан жуырда білім және ғылым министрлігіне қарайтын Кәсіпқор холдингі техникалық сараптама жасапты. Енді жергілікті әкімдікпен бірлесіп оқу орнын бір жүйеге келтіру жолдарын қарастырмақ. Жобаны іске асыру үшін 2 миллиард 800 миллион теңге қаржы қажет екен. Білім және ғылым министрлігінде жобалық сметалық құжаттар дайындалып жатыр. Одан соң тағы да сараптамаға жіберіледі. Кешенді облыс балансын алуды жоспарлап отырмыз. Бірақ қаржы тек республикалық бюджеттен бөлінеді. Өзімізге өткізіп, құрылысын аяқтауға дайынбыз. Негізі, бұл орталықта еліміздің отын энергетика саласына қажетті мамандар даярлануы тиіс болатын. Тек аймақтағы өндіріс орындарына биылдың өзінде 900-ге жуық кәсіби маманның тапшылығы байқалған. Кеншілер қаласында бірнеше техникалық колледж бар. Бірақ жатақ ананың жоқтығынан серпін бағдарламасы арқылы оңтүстік өңірлерден келетін студенттерді қабылдай алмай отыр. Сондықтан оқу орнының құрылысы аяқталса, бұл мәселелер шешімін табар еді. Қарлығаш Қасиетова, Арман Екубов, Алексей Мельницкий, хабар 24, Павлодар облысынан.